Таза ауылдың темасы. Тақы. Дарияға. Не бар дарияда? Кір, үйге кір. Балдармен шомылып қайдан барып? Кір деймін үйге. Қош деді, барып келесің ғой. Кір деймін саған. Барып кел. Мынаның дайыны. Мына балаң дәу болады бірақ мына. Кеше мектепте сүйіп қойыпсың ғой, иә? Қойшы, кім айтып жатырмын, қойшы. Нұрдәулет айтты ғой, класстасың, көлдетіп жіберді деп жатыр. Айбей, Нұрдәулеттің өзі кеше ғана сүйді ғой, бәрін сүйді. Сол бірге сүйіпсіңдер ғой үйге. Тәте, мына мен ракатка істеп беріңіз, тәте. Болмайды мынау. Е, қыстағы жаман көлештің бәрін алып кел, жағып жібереміз баняға. Алматыға дейін жаяу бара аласың ба, 2 миллион берсе? Жоқ, ой, бір өзім барамын десе, өліп қаласың бір өзің. Жоқ, жанында бір машина жүріп отырады. Қазір мына жерден ғылы ғылы шығады, мына табаныңа жағамыз, қатты жүгіресің. 9, 10, артқа тығылыс жоқ, алдыға тығылыс жоқ, тай, тай. Тай! Кукушонку, купила капюшон.